Бүгінде климаттың жылынуы әлемнің жан жарасына айналды. Еуропаны неге жыл сайын су басады? Ақш неге дауылдан көз ашпайды? Африкада құрғақшылық неге күшейді? Адам мен табиғат арасындағы байланыс неге ажырады? Ғалымдар бұған адамзаттың өзі кінәлі дейді. Мамандардың айтуынша, жаһандық температураның өсуімен теңіз деңгейі көтеріліп, жауын-шашын молайып, ал жердің кейбір өңірлерінде құрғақшылық арта түседі. Бұл Гренландияның шығысындағы Хельхейм мұздығы. Мына кадрларды америкалық зерттеушілер түсірген. Осылай небары жарты сағатта аралдағы ең ірі мұздықтардың бірінен алып айсберг бөлініп кетті. Ауа райының жылынуынан әлемдегі мұздықтар ауданы қысқарған. Салдарынан мұхит деңгейі біз болжағаннан жылдам көтеріліп жатыр. Ғалымдардың дабыл қаққанына біраз болды. Ал биыл шілде айы метеорологиялық бақылау тарихындағы ең ыстық ай болды. Жаһандық жылынудың әсері байқала бастағаны хақ. Су тасқындары, кей өңірлерде күрт аптап ыстықтың болуы, жауын-шашын мөлшерінің артуы, экожүйенің өзгеруі соған дәлел. Климаттың өзгеруіне атмосферада парниктік газдың артуы, яғни көмір қышқыл газының көп мөлшерде тарауы себеп. Атмосферадағы зиянды заттардың мөлшері жыл сайын ұлғайып келеді. Жылыну ауа райының күрт өзгеруіне, күннің шамадан тыс ысып кетуіне, теңіздің толқуына, құрғақшылыққа немесе толассыз жауын-шашын қалып келуі мүмкін дейді ғалымдар. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, климаттың өзгеруі жаһандағы шиеленістердің көбеюіне де себепші болады. Ал табиғат апаттарының салдарынан жыл сайын 20 миллион адам өз үйлерін тастауға мәжбүр. Қазірдің өзінде орны толмайтын залалға куә болып отырмыз. Климат өзгеріп, биоалуантүрлілік жойылып барады. Мұхиттардың көлемі мен келбеті өзгерген. Жедел әрекет етуіміз керек. Іске кірісетін уақыт жетті. Дәл осындай ұранмен осы аптада Мадридте климаттың өзгеруіне қатысты Біріккен ұлттар ұйымының конференциясы басталды. Саммитті ашқан ұйымның бас хатшысы кез келген адам климаттың өзгеруімен күресу керек деді. Құр айтып қана қоймай, сөзбен істің бірігі өтейіз. Барлық саясаткерлерді іске білек сыбана кірісуге шақырамын. Қоршаған ортаның ластануы халықты алаңдатып отырғанын бәріміз білеміз. Алайда нақты нәтиже болу керек. Жиынға қатысушылар климатты қорғау бойынша 2015 жылы қол қойылған Париж келісімді талқыламақ. Құжаттың шарттары орындалмаса, климаттың өзгеруінен 2030 жылдан бастап жыл сайын кемінде 250 мың адам көз жұмады. Әлемнің 100-ден астам елінде жүргізген зерттеудің нәтижесінде дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай қорытындыға келген. Климаттың өзгеруі 21-ші ғасырда адам денсаулығына төнген ең үлкен қауіп. Көмір қышқыл газының мөлшерін азайтпасақ, адам өміріне қажетті ауа мен судың сапасы нашарлай береді. Ал денсаулық сақтау саласындағы еңбек зая кетеді. Әлемде ауаның ластануынан жылда 7 миллион адам қайтыс болады. Париж келісімі орындалуы үшін денсаулық сақтау, көлік және энергетика министрліктері бірігіп жұмыс атқаруы керек. Ауа райының күрт өзгеруі адамның тұрмысына да кері әсер ететіні түсінікті. Сондықтан адамзат қарекетке көшіп отыр. Париж келісімінің аясында Қазақстан да мойнына үлкен жауапкершілік алды. Жаһандық жылынуды жеңу үшін 2030 жылға қарай парниктік газдардың мөлшерін 45%-ке азайтып, ал 2050 жылға дейін нөлге дейін төмендету қажет. Меруерт Жақан, қорытынды жаңалықтар.